Журда қазақ кино қоржыны тағы бір фильммен толықты. Бұл жолы режиссерлер өткенді қазбалап тарихқа сапар жасаудан бойларын аулақстағандай. Заманауи жастардың шымшытыры оқиғалары мен махаббаттары баяндалатын кинокартинаның кеше бағу күлдеріне арнайы ұйымдастырылған көрсетілімі өтті. Фильм режиссері Виктор Вилк және Славомир Леонтьев. Шамасы серілер бірігіп пішкен тон келте болмастың күйін кешсе керек. Нельзя сказать то, что придумал, потому что кто подвел к этому? Кто сказал, кто подвел? Это, ну, я считаю, что 50 на 50. Басты кейіпкерді Орда тобының әншісі Дастан сомдады. Соңғы кездері бір емес, бірнеше фильмдерде бой көрсеткен серінің басты мақсатын білу біздің парыз. Шақыруымен біз келіп отырмыз осы киноға. Сондықтан да енді өзімізге бір артық пиар болады ғой деген үміт емес. Ең бастысы сол фильмді түсіп, сол жерге өзіңнің қаншалықты өнерінің тағы бар екенін білу үшін бір белесте байсақ та болады. Айтпақшы, қазір көк қағаздардың заманы екенін жасыру мүмкін емес. Дастан мырза, сіз қаламақының бағасын өзіңіз айттыңыз ба? Әлде шығармашылық ұжым төлеген бағаға келістіңіз бе? Ол енді құпия ретінде сақтап қалса қалай қарайсыздар? Әрине, құпияның түбінде бізге беймәлім сыр жасырынған. Қалай десек те, танымал өнер иесі өз бағасын қоя білгенде, өкінішке орай бұл кинокартинадан Дастанның өз даусын есту мүмкін болмады. Тіпті әнші өзінің өкінішін де жасырмады. Все актеры, кроме Дастан, да, кроме Дастана, к сожалению, были озвучены не своими голосами. У Дастана был очень плотный график гастрольный, а у нас был очень плотный график по озвучке. Мен өзімнің даусым жетпей қалған соңғы машинаға қалып берілді. Жүз рет естігенше бір рет көрген дұрыс. Біздің де сізге айтар кеңесіміз, құрметті тыңдарман, қазақтың тың фильмін тамашалап бағасын беруден құр қалмаңыздар.